Сәлем баршаға, қалдарыңыз қалай? Менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Сіздерді өз каналымда көргеніме қуаныштымын. Мен сіздерге бүгін осындай керемет шүберектердің рецептімен бөлісетін боламын. Менің каналыма тіркеліп, қолдап, пікіріңізді қалдырып кетіңіздер. Қазақша каналдың дамуына үлестеріңізді қосып, достарыңызбен де бөлісе отырыңыздар. Осындай керемет қытырлақ шүберекті 15 минутта дайындайтын боламыз. Өте тез дайындалады, қамыры ешқандай ашытылмайды, өте жұмсақ болатын шүберектер. Ең алдымен біз осылай таза ыдысымызға жылы суымызды құямыз және де 2 ас қасық май құямыз. Яғни сұйық майды құйып, дәміне қарай тұз салатын боламыз. Барлығын араластырып, сосын ұн салып, жақсылап, қатты емес, жұмсақтау қамыр илеп шығатын боламыз. Қамырымыздың үйі қану үшін 5-6 минут қоя тұрамыз. Сол кезде біз фаршымызды дайындап алатын боламыз. Етімізді ұсақтап тураймыз, немесе фарш болса фарштарымызды қоссаңыздар болады. Сосын пиязымызды жақсылап майдалап турап аламыз. Екеуін біріктіріп, қатты мыжып пиязымызды еземіз. Міндетті түрде жақсылап мыжсаңыздар, сіздердің шүберектеріңіз керемет болып пісіп шығады. Еттеріңіз де өте жақсы піседі, өйткені ол жақсылап мыжылған ет пен пияз өте керемет болып пісетінін есте сақтаңыздар. Осылай дәміне қарай мен қарабұш қостым. Қарабұш қосқақ дәмі өте керемет болып шығады. Енді осылай қамырымызды бірнеше бөліктерге бөліп, шүберектерімізді дайындайтын боламыз. Арасына фаршымызды салып, вилканың көмегімен осылай жақсылап жалып шығатын боламыз. Келесі енді біз майымызды алдын ала қыздырып аламыз. Біздің дайын болған шүберектерімізді осылай баяу отта
қыздыра отырып жақсылап екі шетін ауыстыра пісіріп аламыз. Егер бірден қатты отқа салып жіберсеңіздер, сіздердің шүберектеріңіз тез қызарып пісіп қалады, но ішіндегі фаршымыз, яғни етіміз піспей қалуы мүмкін. Сол себепті екі шетін аударып отырып пісірсеңіздер, арасындағы сіздің салмаңыз өте керемет болып пісіп шығатын болады. Мінекей менің шүберектерім осылай қызарып шығып жатыр, осылай ауыстырып отырдым. Мінекей менің шүберектерім дайын, өте керемет болып шықты. Жұмсақ әрі қытырлақ болды. Сіздер де міндетті түрде жасап көріңіздер, балаларға өте қатты ұнайды. Ас болсын. Менің жоғалтып алмас үшін парақшама тіркеліп, достарыңызбен, құрбыларыңызбен бөлісе отырыңыздар. Менің YouTube парақшамда бұдан да басқа көптеген рецептерді көре аласыздар. Пирогтардың, кекстардың және де басқа тәтті және де тағамдардың түрлерін көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен болған мен Санақ Алтынай.